Yaşar adını Ensiye Kavun bugün töremiz köpke bir eli жетпейді. Розаны тек телевизорде, компьютерлерде көрсек, ел бүгін бетпе-бет көріп, қазақтың ерке қызы, ән бұлбұлы, жыр дүлдүлі, халқын әнмен тербеген. Қазақта не бір қыздар өтті. Әлия Мәншікер, елін қорғаса, розалар халқын әнмен тербеп, шаршауын шығарып, әр жүректен орын алып жатыр. Ақын сазгер, әнші Роза Әлқожаға. Өнердің бір бөлшегі жүрділділі, сау саламат жүрмесек ән бұлбұлы. Әнің мен жырларыңды естігенде құрыш қанып, сердейді көңіл күйі. Тұңғиық тереңінен ой қаптадың, қиыннан қиыстырып сөз саптадың. Сеземін, қымбат арзан сөздің арқын, жырларың сөзбен өрген сом-сом алтын. Алтынды жездеп білген тоғышарлар, не білсін жақсы жаман сөздің парқын. Сандырақ осындайдан естігенде, жабырқатып, соғады жүрек салқын. Дамыл таппай жүрегің жырын төкті, тірлікте жауабы жоқ сұрақ көпті. Шеше алмай, сұм жалғанның жұмбақтарын, дүниеден не данышпан дана дөпті. Гүләттас, қожа қызы әнжеутерден, шабытың оза түссін жүйрік желден. Әніңмен жігер беріп шаршағанға, сайрай бер, мақтау алып дүйім елден. Ылғайың шығар тауың болсын биік, дұшпанын тек сыртынан жүрсін күйіп. Алланың бір есімі халық деген, қолдасын, сен әрқашан халқын сүйіп. Жаңа қосын Әл-Фараби қойшы мұсың? Шыңғыстың бір ән тыңдайық па? Атамыздың өлеңі соған тұрады ау, е? Балапанның қадамына тек сәттен келесіндегі Шыңғыс. Oyun kalganda, şarkı koydum, yes, yes.
таланттар жас таланттар байқауында жоғары деңгейде өнер көрсеткені үшін бірінші орын алған Шыңғыс Нұрланұлы, алдарыңызға бір қошеметтеріңізді соғып қойыңыздар. Оң жаста келіңіз. Құдай бере саған. Болатын бала дегендей болып тұр екен,